Абдулла Сираждин Әл-Хусайнидің «Әд-дуа» деген кітабы, яғни дұға. Осы кітапта мынандай бір аятты келтіреді дұғаға қатысты. Қал Аллаху Тағала астағизу билля удъу раббакум тадарруан ва хуфия иннаху ла юхиббул муътадин. Раббыларыңа жалбарынып, жасырын түрде дұға етіңдер. Шындығында Алла Тағала шектен шығушыларды жақсы көрмейді дейді. Енді осы муътадин, жалпы әл-иътида, шектен шығушылық дегеніміз не? Соны түсіндіреді. Дұғадағы шектен шығушылық дейді. Тажауузу лил худуди ллати хаддаха Аллаху Тағала. Алла Тағаланың белгілеп қойған шекарасынан өтіп кетуі дейді. Биайя дуа бима юнақиду ахкам Аллахи Тағала таквиния. Аллах Тағаланың осы жалпы жаратылыс болмысына, осы әлемге қойған үкімдеріне, заңдылықтарына қайшы келетін дұға жасау. Ау юнафи ахкамаху ташри'ия. Немесе шариғаттың үкімдеріне теріске шығаратын дұға жасау, ол дұғадағы шектен шығушылық болып есептеледі екен. Оған енді мысал келтіретін болсақ, وذلك بأن يسأله تعالى ولدا من غير زوجة ولا أمة. Яғни мысалы әйелсіз және де анасыз бала сұрау. Мысалы бір ер адам отырып алып, үйленбей, себептерін жасамай, Құдай Тағаладан бала сұрау, ол дұғадағы шектен шығушылық. Ау ясалахул хулуда иля яумил қияма. Немесе қияметке дейін мәңгі тірі болып қалуын Алла Тағаладан сұрау. Ол әрине бұл табиғаттың заңдылығына қайшы келеді. Ау би ай ясалахул али'ана аля фи'лил мухаррамат. Және де харам істерді жасауға жәрдем сұрау Алла Тағаладан. Ол да дұрыс емес. Ау нахва залик мимма фихи мужавазатун ли худуди шариа. Яғни шариғаттың шеңберлерінен өтіп кететін әртүрлі дұғаларды жасау, ол жалпы дұрыс болмайды. Алла Тағала шектен шығушыларды жақсы көрмейді деп жатыр. Енді осы жерде айтайын деп отқаным, фи'лул мухаррамат, харам істер бар. Мысалы қазір UFC, бокс, төбелес, адам бір-бірінің беттерінен ұру. Мысалы кейбір кезде көріп жатамыз телевизиден. Кейбіреулер сол UFC-ға шайнатқан кезде қолдарын жайып Құдай Тағаладан сол жеңісті сыйлауын сұрап жатады. Кейде сол бой дейміз ғой, сол жекпе-жекті көріп отырған көрермендердің өздері де сол, егерде сол төбелесіп жүрген мұсылман болатын болса, соған дұға етеді Алла Тағаладан. Мына жерде айтылып тұр, харам істерге жәрдем сұрау Алла Тағаладан, ол дұғадағы шектен шығушылық. Сондықтан ондай харам істерге дұға етуді доғару керек.